Сәлеметсіздер ме балалар? Биология пәнінен екінші сабағымызды бастаймыз. Сабағымыздың тақырыбы хромосоманың құрылымы. Генетикалық материалды сақтаушы және тасымалдаушы ДНК жайлы түсінік. Сабақ мақсаты: бірінші, тұқым қуалаудағы гендер мен хромосомалардың рөлін түсіндіру. Екінші, ДНК-ның тұқым қуалаудағы рөлін түсіндіру. Бірінші мақсат бойынша тоқталатын болсақ, хромосома, ген және ДНК туралы жалпы ақпарат. Хромосома грек тілінен аударғанда боялатын дене дегенді білдіреді. Себебі Вайлдер деген ғалым оны әртүрлі бояулармен бояғанда хромосома бояуды жақсы сіңіретіндіктен 1888 жылы осы терминді ұсынған болатын. Екіншіден, хромосома ядролы ағзаларда, яғни эукариоттарда, жасушаның ішінде орналасқан ядрода болады. Үшіншіден, электрондық микроскоппен қарағанда хромосомалардың пішіні X таяқшасы секілді болады. Келесі, әрбір хромосома ДНК жіпшесінен тұрады. Гендер дегеніміз ДНК молекуласының бөліктері, және соңғысы әрбір генде ағза туралы ақпарат жазылады. Енді мұны сурет бойынша қарайтын болсақ, жоғарыда көрсетілгендей бізде жасушамыздың ішінде ядро орналасады. Ядроның ішінде бізде хромосомалар X тәрізді орналасады. Ал әрбір хромосоманың бөліктерінде ДНК болады. ДНК деп отқанымыз екі спиральді жіпшеден тұрады. Әрбір ДНК-да гендер бөлшектері болады. Хромосомалар дегеніміз пішіні X таяқшалары тәрізді болады, бірақ олардың өлшемі мен пішіні әртүрлі болуы мүмкін. Адамда 46 хромосома болады. Олардың жалпы ұзындығы 2 сантиметрге жетеді екен. Құрамы химиялық заттардан және нәруыздардан тұрады. Құрылысы жағынан гендер мен ДНК жіпшелерінен тұрады. Қызметі белгілі бір ағза туралы тұқым қуалау ақпаратын сақтап, оны келесі ұрпаққа береді. Гендер дегеніміз хромосомада олардың саны өте көп болады. Адам баласында 46 хромосома болса, онда миллиардтаған гендер болады. Әрбір ген ағзада 2 данадан болады. Біреуі анасынан, екіншісі әкесінен беріледі. Бір генде бір нәруыз туралы ақпарат жазылған. Яғни суретке қарайтын болсақ, хромосома X тәрізді пішінді, оның әрбір аяғында ДНК жіпшелері орналасады. ДНК жіпшесінде көптеген гендер болады. Ген 1, ген 2 деген секілді миллиардтаған гендер. Бір ген бір нәруыз туралы ақпаратты сақтайды. ДНК туралы және де оның тұқым қуалаудағы рөлін түсіндіру мақсаты бойынша. ДНК-ның толық оқылуы дезоксирибон нуклеин қышқылы. Ол 2 тізбектен тұрады. Және де ДНК хромосоманы құрайды. Ядрода ширатылған, яғни оралған күйде орналасады. Барлық ширатылған ДНК-ны жазып бір ұзындық бойымен қоятын болсақ, олардың ұзындығы 1011 километрге жетеді екен. ДНК мен нәруыздің қосылысын хроматин жіпшесі деп атаймыз. Енді бір сұрақ туындайды. Егер ДНК осыншама ұзын болса, ол ядроның ішіне қалай сияды? Оның жауабы өте оңай. Яғни, ДНК-ның хромосомадағы орналасу тәртібіне қарайтын болсақ, ДНК нәруыздардан және химиялық заттардан тұрады дедік. Әрбір ДНК мен химиялық заттардың қосындысын біз хроматин жіпшелері дедік. Хроматин жіпшелері ширатылып, яғни катушкаға оралған жіп секілді жинақталып, хромосомаға айналады екен. Ал әрбір хромосома жұптасып, 23 жұп хромосома ядроның ішінде орналасады екен. Яғни бұны үлкейтіп қарайтын болсақ, мына ядромыздың ішіндегі хромосомамыз әрбір гені ДНК-ға ашылып, ДНК-ның мына жазылуын көруімізге болады екен. Сонымен балалар, тұқым қуалауда гендер, ДНК молекуласы және хромосомалар өте маңызды қызмет атқарады. Олар ақпаратты сақтап, оны келесі ұрпаққа берілуін қамтамасыз етеді. Назарларыңызға рахмет.